Қарғын суға қарсы күрес бұл жолы ерте басталды. Жауаптылар қар жаумаған кезеңді қарбаласып жатты. Аймақтардағы өзен көлдерге мониторинг жасалып, қорғаныс бекеттері күшейтілді. Бірақ айтып келмейтін апатпен арпалысу оңай емес. Тасқын қайткенде болады. Өткен жұмада айтылғандай, биыл 160 елді мекенді су басады. Әрине, бұл санның да асып кетпесі анық емес. Сондықтан құтқарушылардың қан қысымы көтерілетін уақыт алда. Табиғаттың қандай тосынсый дайындайтынын дөп басып ешкім айталмайды. Тек тұспалдайды. Былтыр да солай болған. Өткен жылы Ақмола, Ақтөбе, Алматы, Жамбыл, Қарағанды, Қостанай, Павлодар облыстарында жалпы саны 1492 үй мен 860 саяжайды су шайды. Себеп болжамның дұрыс болмауы. Әрі гидроқұрылыс нысандарының сапасы да сын көтермейді. Ең бастысы ведомствоаралық байланыс әлсіз деген болатын президент. Ал биыл не өзгерді? Тасқынның алдын алудағы шараларда тосқауыл боларлық шама бар ма? Күні күрт жылынған оңтүстік аймақтардағы ахуал қалай? Тілшіміз Бағдат Бектұрғанқызы баяндайды. Көктемгі қызыл су Алматы облысы тұрғындарын әбігерге салды. Жердің тоңы жібімей жатып күн күрт жылынды. Тоғандар да бітеліп қалған. Қар суы еріп, сай саланы жайлады. Бес аудандағы бір қатар ауылда тұрғын үйлер ауласы, Талдықорған қаласы маңында саяжай аумақтарын қызыл су басты. Жамбыл аудандағы Қайназар ауылының көшелері мен аулалары бір күнде көлгөсір суға толды. Бәрі сол техниканың арқасында сол жәрдем берді ғой келіп. Сол уақытында жәрдем беріп қалды. Төтенше жағдайдың алдын алуға 300-ден астам адам мен 100-ге тарта техника жұмылдырылды. Ұлттық ұланға қарасты жергілікті әскери бөлімнің сарбаздары да көмекке келді. Тау бөктерінде орналасқан Ұзынағаш мен Ынтымақ ауылдарында 40-тан астам үйдің ауласына су жайылған. Көбі жаңадан салынған ықшам аудандарда. Талғар ауданындағы Тұздыбастау, Бесағаш ауылдарында жағдай қиындап кетті. Тұрғындардың біразы қауіпсіз жерге көшуге келіспей қойған. Үйлері қараусыз қалып, ұры-қары тонап кетеді деп қауіпті. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің барлық гарнизоны жұмыстың күшейтілген тәртібіне көшті. Талғар және Жамбыл ауданында жарияланған төтенше жағдай режимі әлі де сақтаулы. Өйткені толассыз жаңбыр жауып тұр. Ақпан айының 23-нен бері 5 ауданда аулаларын су басқан үйлердің саны 300-ден асқан. SMS хабарлама арқылы және бұқаралық ақпараттар құралдары арқылы осы Алматы облысы аумағында жауын-шашын жаңағы қардың салдарынан жаңағы алдағы уақыттарда судың көтерілуі қаупі бар екенін хабарлады. Сол себептен азаматтардан сұрайтынымыз, осы ауа райының қолайсыздығына түсіністікпен қарап, жаңағы кез келген төтенше жағдайға дайын болуын сұраймыз. Павлодар облысының Ақсу қаласында көктем 2018 командалық штабтық оқу-жаттығу өткізілді. Бұл маңда жыл сайын Ертіс өзеніне жақын орналасқан үйлерді су басып, тұрғындар айтарлықтай қиындықтарға тап болады. Ертіс өзені тасыған кезде су жағалауға жақын тұрған үйлерге дейін келеді. Сол үйлерді судан қорғау үшін топырақ үйіп, осындай амалдар жасаймыз. Ақсу аумағында әзірге бұл ең қауіпті аймақ саналады. Синоптиктер солтүстік шығыста наурыз айының ортасына қарай күн жылына бастайды деп болжайды. Облыстағы 50-ге жуық аумақты су басу қаупі жоғары деп танылған. Ал Қостанай облысында 97 елді мекенді су басуы мүмкін. Қазір өзен көлдердің қауіпті тұстары анықталып, мұз жару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тобыл өзені бойындағы 6 су қоймасы келген көлемді қабылдауға дайын. На сегодняшний день у нас бүгінгі күні біздің су қоймаларда 449 миллион текше метр бос орын бар. Көп жылдық есеп бойынша орташа келетін су көлемі 413 миллион текше метр екендігін ескерсек, тасқын суды толық қабылдап алуға мүмкіндігіміз бар. Мамандардың айтуынша, биыл қыста әдеттегіден екі есе кем ылғал түскен. Тобыл өңірінде су тасқынының екі кезеңі болады деп күтіліп отыр. Алғашқысы наурыз айының аяғында, екінші кезеңі сәуірдің ортасында. Табиғат апатының алдын алу шараларына биыл облыстық бюджеттен 1,5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. 132 орын бар, қауіпсіз жерлерге шығарып, сол жерлерге адамдарды. Қапшықтар бар, бізге дайындық, астына құм салып, су жақындағанда соған бөгет жасауға. Және 20 мыңнан астам инерттік материалдар биыл
дайындалып, дайындық бар. Жауапты мамандар тасқын судың алдын алуға әзірмізді, бірақ апат бола қалса, зардаптарын жоюға келгенде адам күші жеткіліксіз екенін мойындап отыр. Көктемгі тасқын су қаупі күшейген уақытта мәжіліс депутаттары алдында жағдайдың мәз еместігін айтып мұңын шақты. 6 миллионов звонков на номер 112. Өткен жылы 112 нөміріне 6 миллионнан астам жедел қоңырау түсті. Бізде осыншама құтқарушылар саны жоқ. Сондықтан төтенше жағдай қызметкерлерінің кешіккеніне кінә тағуға болмайды. Жақында Алматы облысында қар еріп, су басқанда қоңырау шалғандар көп болды. Бірақ біз әрбір адамның үйіне жеке-жеке құтқарушы бөле алмаймыз. Тұрғындардың өзі үй ауласын қардан мезгілінде тазартып, арықтарды тазалап шығуы тиіс. Апатты жағдайда кез келген адамның бір-біріне көмек қолын созғаны керек. Себебі құтқарушылар саны аз. Олардың алатын жалақысы да көп емес. Орташа 100 мың теңгеден төмен. Басын қауіп қатерге тігіп жүргендердің көбінің жеке баспанасы да жоқ. Ал жалдап тұратын үйге субсидия қарастырылмаған. Молодые перспективные кадры покидают службу. Апатты жағдайда қызмет істейтін авариялық топтардың қызметшілері зейнетке 63 жасында шығады. Физикалық тұрғыдан ауыр жұмыспен айналысатын адамдар үшін бұл ұзақ мерзім. Оның үстіне қызметке сай жалақы да алмайды. Кадр тапшылығы осыдан. Қазір біз әлеуметтік қамсыздандыруға қанша қаражат қажет екенін есептеп жатырмыз. Биыл бұл мәселе шешіледі деген ойдамын. Табиғи апаттан кейін баспанасы күйреп шығынға батқан азаматтар мемлекеттен көмек қаржыны айлап күтетіні белгілі. Себебі барлық шығынды есептеуге уақыт кетеді. Мұндай жағдайдың алдын алу үшін енді қазақстандықтарға жеке мүліктерін сақтандыру міндеттелмек. Страховать свое имущество. Мүлікті сақтандыру арқылы өрт, су тасқыны болсын, кез келген төтенше жағдайда мемлекеттен және сақтандыру компаниясынан тиісті өтемақыны жылдам алуға болады. Себебі өз затының бағасы мен құнын азаматтар алдын ала есептеп қояды. Апат шығынын есептеу ісімен бүгінде жеке компаниялар айналысады. Кейін олар есеп қисаптарын тиісті органдарға жібереді. Бұл өте ұзақ уақыт алады. Сондықтан бұл қызметтен бас тартпақпыз. Мамандар айтқан тағы бір ұсыныс: аймақтарда қыруар қаржыға су бөгеттерін салғанша тұрғындарға қауіпсіз жақта жаңа баспана салып берген тиімді. Бұл бастама мәжілісте қолдау тапты. Бағдат Бектұрғанқызы, Жұрағат Баман, аймақ тілшілерінің көмегімен, жеті күн хабар агенттігі.